көпшіліктің сұранысына ие болып жүрген топтардың бірі ол Madman. Madman, қарсы алыңыздар. Мене. Кімен амандас, кімен естеген білмей қалды, құмнен жақты. Бәрі бір-біріне. Мен айтыр қызыл драконды білем. Өзіміздің ба, өзіміздің қызыл дракон. Өзіміздің дракон жігіт. Қалайсыңдар жігіттер? Керемет бәрі, күшті. Негізі байқап тұрсақ, өткендегі сұхбатымыздан кейін топта біршама өзгерістер бар. Біреу кетіп қалған ба, біреу? Бір бала кетіп қалған соң. Бір бала топтан өкінішке орай шығып кетті, соның орнына жаңадан бізге қатысушы келді. Есімі Ерасыл, ал лақабаты Яң. Кім? Яң. Қазақша ұяң болады да, бір ағылшынша оқылған кезде Яң. Яң. Яғни жас. Жас. Яң. Малакасос. Ең жас. Ең кішісі, шигол ма? Шигол. Топтағы? Сушняққа барып кел деген сияқты ғой, иә? Сушняққа барып кел дейтін қалай жалпы лақабат? Сушняққа барып кел. Ау! Сушьянг! Сушьянг! Керемет, ендеше осы және де басқа да жаңалықтар жайлы дәл қазір жасыл диванда жалғастырайық. Барлығымыз жасыл диванға! Табақтарыңызбен! Сонымен құрмет достар, қызық таймыз бағдарламасында Madman тобы жігіттер, өздеріңізді таныстырып өтсеңіздер тағы бір рет. Менің есімім Али Мұрат, ал лақабатым Мура. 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 Мені Рэм деп айта берге болады. Рэм. Хай. Хайлун ғой. Дракон. Хайлун ғой, өзім Хайлун. Есімім Ерасыл, лақабатым Ян. Ян. Арын. Арынның шашы біздің жасыл диванға подсвет екен, ә, негізі? Дайындалып келген екен. Дайындалып келген. Жігіттер, мінекей, ең басты жаңалық, әрине сіздердің топтарыңыздағы жаңа мембер, дей ма, сіздерде жаңа әнші, жаңа солист. Сонымен есіміңіз Ерасыл, лақабаты Яң. Не себепті алдындағы мүше есімі Тима, қателеспесеме, ол қайда қазір? Не себепті кетіп қалды? Ол қазір Мәскеуге кетіп қалды өзің. Неге одан сұрап жатсың өзің? Мен неге жоқ болдым? Жай айтайын. А? Сол, Мәскеуге кетіп қалды. Ұшып кетті, сол шығармашылықпен айналысу үшін. Шығармашылық? Сонда сендерді шығармашылық емес еді ғой, а? Жоқ, не себептен дегенде ол өзінің жеке проблемалары болған. Қандай проблема? Айтуға болмайды. Айтуға болмайды ма? Сол, айтпай қалды. Проблем шешу үшін Москваға кетіп қалды ма? Жоқ. Алматыда шешілмепті ма, ешқандай проблемалар? Сондай болған. Алматыда пайда болған проблема Москвада шешіледі ме екен? Сол жерге шығармашылықпен алысу керек. Жоқ, енді демек бұл өзінің жеке мәселесі бойынша кетіп қалды. Топтан араларыңызда ешқандай кикілжің болған жоқ па? Конфликт болған жоқ? Ол топтан кетіп қалғаннан кейін біздің интертеймент әлі жұмыс істеп жүрген ол. Аха. Иә, содан кейін біраз уақыт өткеннен кейін өзі сол Мәскеуге кетуді қалады. Сөйтіп ұшты сояққа. Ал жалпы сіздердің негізі өздерің фандомдарыңыз бар, ол жердегі сіздердің фанаттарыңыз оған қандай пікір білдірді, көзі қарас көрсетті? Қолдады ма, әлде? Көңілкелер түсіп жазып жатыр жаман пікірлерді, типа, не үшін кетіп қалды деген сияқты себептерді. Сондықтан кейін жаңа қатысушы келген кезде... Орнына түсті ма көңілдері? Жақсы қабылдады. Демек бұның түрі әдемірек болып тұр ғой кеткенге қарағанда. Иә? Солай ма, солай емес. Қалай ойлайсың, түрің әдемірек пе, Тимадан жоқ па? Айтса екен. Әр адам өзінің, қалай айтсам болады, өзінің әдемілігі бар ғой әр адам. Уи, Құдай! Қандайсың, сен әдемілігің қандайсың да? Өзіңнің. Айтса енді, айтса енді. Әр адамның өзінің тартымды жерлері бар ғой. Сен тартымды жерің қандайсың да? Так. Білейік. Білмеймін оны. Қай жермен тартасың? Оларда сұрап келесі, қай жері тартымды? Лақабаты ұяң ғой. Ол бекер емес. Яң жігіт өзі ялшақ, сабырлы, солмен тартатын шығар. Намын. Бәрін жауып жатыр мына жігіт. Жалғыз өзі. Біз әлеуметтік желіден алған мағлұмат бойынша Хайлун
Кореяға барудан бас тартыпты, иә? Есть такое? Да. Ты от Кореи бас тартул? Было такое? Мне предложили поехать в Корею по определенной программе. По программе? Да, сказали... С дипломом в Сеул. Здесь с дипломом в Аул, уже кто с дипломом в Сеул. Так. Ага. Меня уже пригласили на собеседование, но я не пришел, потому что мы готовились к дебют. А у Хандай жал в шахру болды? Нет, была программа, то есть отправляли местных корейцев в Южную Корею. Мне просто предложили, сказали, это хорошая возможность для тебя. Временно просто учиться там. Ага. Сол кезде оның анасы сол оңсыз Кореяда жүрген. Сол жерде тұратын болған, сол үшін сондықтан да оған бұл мүмкіндік болған. Сонда барса күшті болатын еді деген сияқты. Себебі анасын ол біраз жылдар бойы көрмеген болатын. Аха, демек сіздің отбасыңыз Кореяда ғой, иә? Тұрған. Тұрған, қазір отбасы осында. Қазір отбасы осында, осы жылы көшіп келді. То есть на тот момент ради дебюта ты отказался от этой затеи, правильно? Да. Қошеметтеріңіз өнер үшін, құрметті достар, осындай мүмкіндіктен мысалы... Каверзный вопрос. Казахстан или Корея? Казахстан. Не, болды. Жок, вопрос шешілді. Это неправильно. Это вообще слово Казахстан, оно не должно так произноситься. Когда говоришь Казахстан, это должно звучать с гордостью, громко, четко. Казахстан или Корея? Давай. Казахстан. На театр актер сияқты айтты. Давай, давай. Негізі құрметті достар, жалпы Қазақстан деген сөз айтқан кезде осындай барынша екпінмен қарқынмен айту керек. Әне, Корея или Казахстан? Казахстан. Вот, молодец. Әне, болды. Ертеңнен бастап депутаттыққа сайланасың сен. Так, одан кейін жаңа Янг дедік. Янг, сен әлі мектепте оқиды екенсің, да? Иә. Иә, қай класта? 10 сынып. 10 сынып? 10 сыныпта оқисың ба? Құдай ай! Әлі әлақ өмірің алда екен ғой сенің. Топта жүргенің оқуыңа еш кедергі жасамай ма? Кедергі жасаған негізінде. Өйткені мен басында лицейде оқыдым. Лицейде таңертеңнен түске дейін сабақ, 9-10 сабақтан. Үлгермей жүрдім да, содан кейін вечерная школа дейді ғой. Кешкі мектеп. Кешкі мектеп. Деп аударылады. Соған ауыстым. Қазір кешкі мектепте. Яғни кешке оқисың, солай ма әлде қалай? Кешке емес, кешкі мектеп деген. Кешкі мектеп болғанда қосымша сабақтар шығар, иә? Иә, иә, сол аптасына 2-3 қана болады. Болды. Аптасына 2-3 қана рет болады? 2-3 рет қана, иә. Яғни сен мектепке барасың, содан кейін аптасына 2-3 рет қосымша кешкі мектепке барасың. Солай ма әлде? Әлде тек қана аптасына 2-3 рет сол қосымшаға барасың, болды жете ма? Сол қосымша мектепке ғана. Сүйгі рахат екен ғой. Жақсы, оған қайықтың тауып алғансыңдар ондай мектеп. Біз 11 жыл лоқ болып жүрген екенбіз ғой, азаннан кешке дейін. Аптасына 2-3 рет баратын болса ғой. Оқып, бағалы. Сонда баға қоямын ғой жерде кешкі мектепте. Қояды. Ол жақта кәдімгідей отырып оқимын сабақты. Кәдімгі отырып, біз тұрып тұрып оқығанбыз ғой негізі. Отырып екен бұларды. Хотя возможность беріп, орындық берген екен бұларға. Жағдайларын жасалған екен. Аптасына 2-3 рет отырып оқиды екенсіңдер. Кәдімгідей жалпы бағдарлама бойынша сабақтар ма әлде? Иә, иә. Кәдімгідей мектептегі сабақтар ғой. Бірақ азырақ. Сонда сен қандай диплом, қандай жаңағыдай аттестат аласың? Сол аттестатта өзі жазылып тұрады кешкі мектепте. 2-3 рет барды аптасына деп жазылып тұр ма не? Кешкі мектепті бітірген адам деп. Ол аттестатпен сен оқуға түсе аласың ба? Иә. Деп ойлаймын. Ау, кәдімгідей. Кайф қой мынау. Жоқ, ол жерде высшее образование деген ондай жоқ. Тек қана сол колледжға. Демек сен 11-ді бітіргеннен кейін колледжге түсе аласың. Колледжді бітіргеннен кейін университетке түсе аласың. Иә. А жоқ, біз лох емес екенбіз. Ерасылды қалай таптыңдар? Бір кастинг болды ма? Әлде мектепке баратқан жерін алып кеттіңдер ма? Жоқ, бізде MM Entertainment деген студиямыз бар, өзіміздің продакшн. Соның ішінде негізі стажерлар келіп отырады. Балалар там қатысуға, биге қатысуға. Солардың ішінен ең үздігі осындай белсенді болып жүрген осы Ерасыл болған. Қайырлы. Сен не ойлап отырсың? Кетіп қала салу керек еді, возможность бар да деп отқан шығар бұл. Апа, жептерім шанс берді ғой деп, жағдай жақсы болды. Вспоминай те времена, когда он попал в группу. Вспоминай те времена, когда... Өткен жол жақсы сөйлеп едік, қотаусын шығар. Хорошо.
сөйтіп біздің продюсер сол Ерасылды байқап қалған болатын. Дәл сол сәтте біз теммен шынымен бір кішігірім конфликт болды. Сол моментте кішігірім болды, бірақ кішігірім ғана болды сол сәтте. Қандай конфликт болды? Ол енді айта алмайды, білесіздер ғой. Ну, мен әдем, жоқ, мен әдем, жоқ, мен әдем. Кет Москваға, кетсем кетем. Өзің қалауын болды ғой. Кетсен кет, вечерні школадағы бір школ екпала бар, соны алып аламыз өзімізге. Соны қандай конфликт болды? Енді келтіріп айтсаңдаш? Конфликт дегенде ол өзінің жеке проблемалар болған айтыр, жеке мәселесі мен сол шетіп кетіп қалды. Сондай. Жоқ, сен айтсай нақтысын, біресе конфликт дейсің, біресе жеке проблемасы дейсің. Сол жеке проблемасы. Тұрнағын сындырып алма, қандай конфликт болды, айтсай? Нет, просто конфликт болды. О! Дай, сөйлей! Аллилуйя! Керемет! Сөйлей деген ғой бұл, е, дауысы шығады екен. Так, просто что? Конфликт был из-за цвета волос. Вау! То есть? А что? То есть, он не подходил под цвет твоих волос? Да, да. Да, да. Я представлял картину, что у него будут зеленые волосы. Но да. Он просто сказал нет и в Москву улетел. А какой цвет он хотел? Оранжевый? Какой? Нет, черный. Черный? О, господи, сонда, черный. Сонда, надо проблем бумай тұрма сонда? Просто... Она да байхус Тиман Москваға жіберді, проблемы чығар. Хорошаштан. Мне кажется, это пахнет немного расизмом, ребята. Нет, на самом деле конфликта не было. Волосатым расизмом. Конфликта не было, просто бывает такое, что у людей взгляды. Взгляды и волосы не сходятся. Да, не западают. Совершенно верно. Все, түсінікті. Шаштарының түсімен өздерінің көзқарастары бірге сәйкес болмағандықтан анау Мәскеуге кетіп қалды. Мына бала вечерний школадан келді. Болды. Болды, таныстық қой. Ерасыл, Тима кетті. Ерасыл, Ян, қош келдің, шапалақтап қойық. Міне бүгіннен бастап Мәдіменнің жаңа мүшесі. Жалпы сіздер ойлап қоймаңыздар, біз жан-жақты сіздерді мысалы Мәдмен тобы тек қана осы жанрға байланысты жандар емес, жан-жақты екендеріңізді ашу үшін сұрап жатырмыз. Негізі жан-жақтылық туралы айтатын болсақ, Хай, Хайлун, негізінде әншілігімен қатар тағы бір өнер бар екен. Біздің естуімізше сіз сурет салу өнерімен айналысады екенсіз, иә? Да. Я Аха. Получается, я с 11 лет учился в художественной школе, потом поступил в колледж на дизайнера. Да. То есть с детства, считай, я любил рисовать и полностью отдавался вот именно художеству и искусству. Вот прямо сейчас, если даете ручку, бумагу, нарисовать можете, накидать что-нибудь, рисунок? Ну, что-то смогу. Что можете? Давайте что-нибудь придумаем. Можно кагазмен ручку лома? Он рисует эскизы наших костюмов иногда. Портреты можешь рисовать? Нет, портреты вот портреты у меня не проблема. Да. А что ты рисуешь? Одежду рисуешь? Деревья могу нарисовать. Деревья? Бәрекелді, ендеше Хайлун суретін салады, соңында оны талқылаймыз. Дәл қазір сен ана жерге барып суретін сала берсең болады. Отырып сала берсін, отырып сала берсін. Орын ауыстыра салайық та. Орын ауыстыра салайық, келіңіз. Сіз алдына отырыңыз. Да. Сала берін, бәрібір жауап беріп, қатырып атқан жоқсың. Ақырындап отшивать етіп жүрдік. Сен отырғыздық осында. Тағы айта кететін нәрсе, рахат. Мысалы айтады ғой, кью-поп жанрындағы әртістер тойға шықпайды дейді. Біле білсеңдер, кью-поптағы алғаш тойға шығып жүрген адам, бұл рахат. Осы! Ал қандай, не мақсатпен тойға шығып жүрдің? Мен кішкентай кезімде дегенде менің анам жалпы эвент агентствомен айналысады, жалпы той ұйымдастырумен, шоу-балет, анау мынау, короче. И сол кезде мен қызыққанмын да, ағам сол кезде тойға шығып жүрген. И сөйтіп мен ағаммен бірге дуэт айтқым келіп жүрген деген басына бұрыннан бері. Кейін анам айтады, типа, кеттік бір запись жазып көрейік, кейін тойға шығамыз деген сияқты. Ең бірінші менің тойға шыққаным ол 2012 жылы болған, 12 жасымда өлең айтып шыққам. Яғни тойда өлең айтып шықтыңыз, иә? Ең бірінші өлең айтып шыққам. Қандай ән айттыңыз алғашқы рет? Ағытауың биік әрге тасың жиық на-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 
Ага, хит бар ғой, Айдарбек Рысбектің. Сөйтіп мен кейін айналмай айтады, деп фотограф кетіп қалды біздің неден. Агентствода типа. Сол кезде мен фотограф болып, ағаммен бірге фотограф боламын мен. Одан кейін бір жылдай фотограф болып, кейін мен аниматор боламын.
аниматор, яғни үстіңе, Спанч Бобтың кеймін кейіп, Растовой кукланың кейіп, Псай. Псай, яғни содан жұққан екен ғой. Ана интернеттегі бейтіп жүгіріп жүретін сен ба сол? Ой, Құдай, ондай да болған екен бұлардың ішінде. Жігіттер, неге тойға шықпайсыңдар? Неге ондай? Ол принцип қайдан шыққан негізінде? Сіздерге тойға шығау болмай ма сонда әлде? Просто хотелось бы, когда ты поешь, отдаешься зрителям, слушателям, чтобы они смотрели и слушали на тебя. А там немного по-другому происходит. То есть ты поешь, а они общаются не с тобой, а с едой. Вот. И поэтому, ну, нет самоотдачи. Казахский той, как программа «Голос». Артист выступает, а остальные сидят спиной и кушают, да? Да, да. Я думаю, что артист, человек, который вообще творческий человек, он бы хотел, чтобы люди оценивали, ценили его труд. Поэтому, я думаю, это одна из причин, почему мы не идем на той. Шақырса да бармайсыңдар, да? Жарайт, сіздерді 5000 долларға шақырса тойға. Барасыздар ма? Әрине, десең. Ашылды ғой, ашылды. Той деген жақсы ғой негіз, ол қазір біз жаңадан бір бағыт ашып отсақ, тойды никак жойып кетемесің, ол астан келетқан, бұрыннан келетқан, ол біздің дәстүріміз ғой. Сондықтан да ол тойға ешқандай қарсылығымыз жоқ, бірақ та бұл жерде бізге өнер көрсетуімізге ешқандай да ниет жоқ сол. Аха, яғни условия жоқ былайша айтқанда. Сіздер кәдімгідей концертте өнер көрсеткенді ұнатасыздар, тойға қарағанда. Бірақ тойға белгілі бір сомаға шақырса, одан да кетер емес сіздер. Көреміз ғой. Білмеймін. Деген принципиальный жігіттер. Қошеметтеріңіз. Тағы бір араларыңызда бір жігіт қызға бола, қыз үшін домбыраға қатысқан екен. Бар ма? Домбыраға қатысуға бастаған. Яғни ол қыз домбыра үйірмесінде болған, сол қызды ұнатып домбыраға қатысқансын, бірақ ол қыз сен қатысқаннан кейін кетіп қалған екен домбыра үйірмесінен, сондай болды ма? Да, но это в школьное время было. Вот в школьное время было. Получается, мне нравилась одноклассница. Она... Есімі кім? Можно не говорить. Нет, да, қатты жүрегін жаралаған ау деймін. Да, прям... Болды ма? Ох. Вот. Она не обращала на меня внимания. И у нас открылся кружок по домбре, и она пошла на домбру. Ну, и я пошел тоже на домбру. Пошел, ходил, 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 ходил не из-за домбры, а из-за нее. Ходил, и она ушла потом. Мне понравилась игра на домбре, и я начал дальше заниматься. Вот. Вот такая история. Не деген керемет, махаббаттың құдіреті осы ғой. Не, я просто атын не үшін сұрадым. Я думал, қазір камераға қарап, обращение жасаймыз мысалы. Она поймет. Она поймет. Так, Кезінде, Аронмен бірге домбыраға қасып жүрген қыз, сен домбырадан кетіп қалдың, өз обалың өзіңе сорлы отыр енді, қара, міне. Міне, пожалуйста, міне, қазір группа ашпаған өзі, танымал адам, қандай шанстан жоғалтып алдың, екеуін қазір шаштарын көк боп бірге отыратын еңдер. Сен ұнатқан жоқ, домбыраны ұнатты, көрдің бе? Қасиетті қазақтың домбырасынан артық емессің. Негізі біздің білуімізше Mad Men тобы бір әнмен кәдімгідей тур жасаған екенсіздер, бүкіл Қазақстанға. Бір қадам деген әнмен. Жалғыз ғана әнмен. Алты қалаға тур жасағансыңдар. Не деген аферист адамсыңдар сендер сонда? Қалай жасап жүрсіңдер оны? Бір ән 85 рет айттыңдар ма, не істедіңдер? Вообще идея пришла не сразу. То есть, по сути, это, ну, идея, ол әркімнің басына келе бермейтін идея ол. Программа состояла из одной песни, да. Так. Ее мы оставляли на финал, то есть на последние 5 минут. О, Андин, что делали? Остальные, да, 55 минут, допустим. Мы... у нас были другие номера, танцевальные номера, были каверы на другие песни, ага. Конкурсы. То есть, это ага. Чисто өздерінің өлеңдерін, бір қадам деген. Да. Ал қалған кавер айтып, би билеп, сөйтіп, әңгіме айтып, сұрақ қойғызып, сұраққа жауап беріп, соңында бір ғана ән айтасыңдар сонда, не деген схема мынау? Бизнес қой мынау кәдімгідей. Біз иттей болып дайындаламыз ғой анаған бір сағаттық концертке. Әзіл жазып, әртіс шақырып. Анау, ол әзілді өткен апта қайталадық қой, бұл апта ят болады деп басқасын ойлап, бұлар бір әнмен
Мәә, бірақ адам. Айта кететін нәрсе, жалпы өздеріңіздің айтуыңыз бойынша, сіздердің хореографияларың, яғни билерің, жалпы осы кью-поп жанрындағы басқа топтардан анағұрлым мықтырақ. Шын ба сол, қалай ойлайсыздар, сіздердің пікірлеріңіз? Бұл сіздердің интервьюларыңыздан, сұхбаттарыңыздан алған мәлімет негізінде. Солай ма? Иә. Иә, бірақта вот хореограф бізге бүкіл постановканың бәрін қойып беретін. Енді айт. Сразу, да, объясню, это не самоуверенность. Просто до шоу-бизнеса мы около 4-5 лет занимались хореографией, и это ни о чем да не говорит. По идее, можно 10 лет заниматься и плохо танцевать. Но мы сначала заметили, как есть, да, скажу. Вот. Как есть, как она есть, давай, как она есть, да. В первую очередь, это не мы сами себя, да, назвали лучшими там танцорами, или у нас самая сильная хореография. Кем? Ваши мамы? Зрители. Нет, зрители. Зрители. Не мамы, да, зрители. Вот. А во вторую очередь, ну, я с этим согласен. То есть, если кто-то не согласен, то всегда можно доказать, да, надеюсь. Давайте, друзья, хурмет достар, ал. 91. Хореографиясы. Бағалау жеріңіз. Сіздерден мықты ма, нашар ма? Сколько из 10, 91? По 10-бальной шкале. Давай, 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 көп ойланба. А какая именно хореография? Вообще, вообще, да? Вообще, в целом. Біз какая дейтін ажырата бермейміз бізді. Бізге бәр би. Восемь. Сегіз. Ал сендерді кіше? Сегізде екі де. Не знаю, не нам судить, не мне судить. Ну, сіздер айтасыздар ба, біздікі мықтырақ деп, енді бағалаңыздар өздеріңізді. Вы же сказали, что вы лучше хореография среди всех. Жұрттың пікірі жарайды, оны сырып қояйық. Сіздің пікіріңіз бізге өте қызықты. 91 сегіз, сіздердікі? Девять. Девять. Бітті ғой, комментарийді өлетін болды ғой болды. Е, 91, 8. Мұна жақтан Eagles деген жамылатын болды ғой. Девять, шығар. Құр-құр-құр-құр-құр-құр-құр-құр-құр кәдімгі дей. А менің ойымша Марат пен Ерге болан 10. По-любому. Хореография, перт тұр. Таза, жоқ, мысалы... Байқадың ба мұна-мұна? Опа. Ай, бұ, мұнаның өзі 8 боп тұр ғой. Давай, давай, оцените. Бір, екі, үш. Опа. Ай, ян! Тағы рет па? Тем! Кәні, кәні, садри. Опа. Уау! Ма, намен болма. Оған түйге болмай, түйге болмай. Оған түйге болмай, қымбат аң. 5 000 доллар бір тигенің. Қара. Кәні, қара. Опа. Уау! Мұна движениемен концерт беруге болады ғой саған. Залға істейін ба? Залға, кәні? Кәні, кәні. Қалай, қалай. Опа. Уау! Ерген Балан, осы, осы мен барып қандай концерт берейін деп жатырмын. Бір жарым сағат. Балар бір әнмен концерт берді ғой. Тұрып қой, бейде бересің оған жейін. Бейдеп, мұжып жаңа. Иә. Бейткен кезде жүгіріп деп сүйіп кететін мен не ғой. Негізі кайф болайын деп тұр, мыналардың бір әні, мынаның бір движениесі концерт қой. Бүкіл Қазақстан қайрат нұртан сайын жүреміз. Мынамды қосып қойсаң вообще өліп кетеді ғой. Кәні, бірге көрейік, давай. Кәні, давай. Сонымен, құрметті достар, смертельный номер, кеттік. Бір жарым сағат концерт беретін іс қимыл. Опа! Опа! Хит қой, құрмет достар! Үйреніңіздер! Қанша бал? 11 ау дей ме, Ерке Болан? 100. И... Давай, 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 кәні, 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 кәні. И... Болсайш, болсайш. Қол өзірік қо, қол өзірік. Бітірмай әді. И... Раз, два, три, үш. Оқо, нука, нука. Ал, көрейік. Так. Ағаш салды. Так, ағаш. Ағаш ненің символы сонда? Неге ағаш? Қызық ағаш. Аха. Қызық ағаш дейтін ауыл жоқ, ұзын ағаш деген бар. Қызық ағаш. Сар ағаш деген бар, аха. Не знаю.
Не знаю, символ, здесь... символ свободы и жизни, радости и счастья. Мынан қай жер свобода, жизнь, радость, счастье болып тұр сонда? Ну, тут... Но жерден айрылып кеткен тал, тут... тамырымен бірге жұлбаған екенсің. Он біреу аспанға лақтырып жіберген. Оның астында аквариум ба бір бәлем, мына жерде балықтар жүзір ма, не ма? Жоқ, ана бұлттар ғой. Аспанға лақтырып жіберген, тал ұшып жүр. Аха. Талға біреу лақтырып жіберсе, ұшып баратса, қызық таймыз деген надпись тұр екен аспанда. Солай ма? Не деген фантазия? Я думаю, это корейское дерево, о котором он мечтает. Он должен был его увидеть. Ага. Полетел. Вот это два ведущих Kazakh Times. Это же это земля, братан. Это? Да. Он хотел улететь в Корею. Казахская земля. Жібермеді ғой мына. Да, да, да. Стапқа отыр ғой мына жақта. Мынау ағаш өзі. Ағаштың түбінде, яғни жақсы демалып отқан хайлун ретінде салып қойдың ғой, иә? Иә. Тағы версиялар бар ма? Тоқташ, сүйрет салу сабағына жақын мектеп оқушысынан сұрайықшы. Кән, көрейік. Аптасына үш рет барған біліміңді көрсет. Сүйрет салу сабағы жоқ. Енді фантазияң бар шығар кішкене? Қалың шаштың ішінде ми барды. Так. Түсінікті. Керемет. Керемет фантазия. Керемет ой. Ойы мықты екен. Мен ойымша бұның бір... белгілі бір философиясы бар, қызықтаймысыны, үлкен гүлдеп тұрған ағаш жемісі. Және де құрмет достар, мінекей, мына суретті көрдіңіздер ғой. Осы суретке комментарийде өздеріңіздің пікірлеріңізді, расшифровкасын былайша айтқанда, жазыңыздар. Және де ең үздігі бізге ұнағаны, әрине де сыйлыққа ие болады. Қандай сыйлық? 100 000 теңге Мадменнің атынан. Яғни Мадмен тобының атынан топ мүшелерінің автографы бар. Футболка, иә? Иә. Ендеше, құрметті достар, сіздердің пікірлеріңізді, комментарийлеріңізді күтеміз. Қошеметтеріңіз, керемет сүйрет.